Ассаляму алейкум, біліп жүремінге жазыласыздар ма? Осы видеоға лайк басып қойсаңыздар, мен қатты қуанамын. Қаныш Имантайұлы Сәтбаев, шын есімі Ғабду Ғани, геолог ғылым, минералогия ғылымдарының докторы, профессор, академик. 1899 жылы 12 сәуірде Тендік ауылына 1 километр қашықтықтағы Айырық деген жерде дүниеге келді. Бүгінде бұл Павлодар облысы Баянауыл ауданы Сәтбаев ауылдық округіндегі Мұса Шорман ауылы. Дүниеге келген сәбиге Ғабдул Ғани деген есім берілген. Анасы ұлын еркелеп Ғани, Ғаныш деп атапты. Артынша баланы барлығы Қаныш деп атай бастаған. Қаныш Сәтбаев ауыл молдасынан білім алады. Ол араб, парсы тілдерінде оқыған. Мұнан кейінгі 2 жыл көлемінде Сәтбаев уездегі алғашқы қазақ-орыс мектебінде білім нәрімен сусындайды. Мектеп Ақкелін ауылында ашылған. 1911 жылы Қаныш Павлодардағы орыс-қазақ училищесіне түседі. Ол 3 жыл ішінде 4 жылдық бағдарламаны меңгеріп алып, артынша семейдегі мұғалімдер семинарысына оқуға түскен. Сәтбаевтың денсаулығы сыр бере бастағандықтан диплом алу үшін емтиханды экстермен тапсырған, содан кейін Томск технологиялық институтына түсуге дайындалады. Асқынған туберкулезді қымызбен емдеу үшін 1920 жылдан 1921 жылға дейін туған өлкесінде болады. Осы кезде Қаныш Сәтбаев қазақ мектептеріне арнап алғашқы алгебра оқулығын жасауды бастайды. Бұл жұмысты 1954 жылы бітіреді. 1921 жылдың басында Қаныш Сәтбаевтың тағдыры бір кездесуден кейін күрт өзгереді. Ол асқынған туберкулезден қиналып, қымызбен емделеді. Осы кезеңде Баянауылға емделуге кеңес геологы Михаил Усов келеді. 22 жастағы жігіт геология туралы әңгімелерге қызығып, 1921 жылы халық сотындағы қызметі тастап, яғни өзінің жұмысын тастап, Томскідегі техникалық институтқа түседі. 1922 жылдың басында дерті Сәтбаевтың жолына тағы да тосқауыл болады да, жас өрен ауылына қайта оралады. Бірақ Қаныш оқуын тоқтатқысы келмей, үйінде университет курсынан өтемін деп шешеді. Бұған Баянауылға жиі келетін Усов көмектеседі. Сәтбаев жарты жылдан кейін университетке оралады. Көп ғасыр тарихы бар қазақтардың арасында тұңғыш геологы атанған Қаныш Сәтбаев Жезқазған және Қарсақбай ауданындағы басқа да пайдалы қазбалар кен орындары геологиясын зерттейді. Сәтбаев геологиялық барлау жұмыстарын жүргізді. Оның жетекшілігімен бұрғылау, мастерлер, сызба сызушылар, прораптар және тағы да басқа кадрлар қалыптасты. Қазақстандық ғалым Жезқазған мыс кен орнының қоры бұрынғыдан әлдеқайда көп екенін дәлелдеді. Осы жаңалық үшін оған 1940 жылы КСРО жоғары мемлекеттік наградасы Ленин орденін берілді. Кейінірек оған тағы 4 орден табыс етілді. Қаныш Сәтбаев соғыстан кейінгі жылдары елдегі ғылымда жүрген адамдардың басын қосып Қазақ ғылым академиясын құрды. 1946 жылы ашылған КазКСР ғылым академиясының алғашқы президенті болып Қаныш Сәтбаевтың сайлануы кездейсоқтық емес. 1947 жылы наурызда Қаныш Сәтбаев КСРО жоғарғы кеңесінің депутаты ретінде Лондонда Уинстон Черчиллмен кездеседі. Сол кезде саясаткер одан «Өзге қазақтарда сіз сияқты бойшан ба?» деп сұрағанда академик «О не дегеніңіз, Черчилл мырза, олай емес, мен қазақтардың ішіндегі ең кішкентайымын, халқым менен де биік» деп жауап берген екен. Баянауылда Қаныш Сәтбаевтың мемориалдық музейіндегі пікірлер кітабында мынандай жазба сақталып тұр. Қаныш Сәтбаев халқының ұлы баласы, кемеңгер ғалым, белгілі инженер. Қанекеңнің өмірлік жолы өз елін жақсы көрудің және ынтамен беріліп қызмет етудің үлгісі болды. Бұл сөздерді Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев айтқан еді. Баянауылдағы музей қоғамдық бастамамен
1964 жылы ашылды. Сол кездегі политтехникалық институт студенті Ғаділбек Шалахметов Алматыдан академиктің туған жеріне оның әйелі. Таисия Алексеевна Сәтбаева табыстаған заттарын, құжаттарын, фотосуреттерін әкелді. Қаныш Сәтбаев соңғы рет туған жері Баянауылда 1959 жылы болған. Ол 1964 жылы Мәскеуде ауру асқынып қайтыс болды. Ғалым Алматыдағы орталық зиратқа жерленді. Өтініш, біліп жүремінге жазыласыз ба? Лайк басасыз ба?